Елімізде қалыптасқан академиялық биоөнерінің канондарын бұзып жарып, жаттанды қимыл қозғалысты ұмыттыра, саусағының ұшынан бастап, бүкіл тұла бойымен биоөнерінің сиқырына бөлеп, тың сарын, жаңаша ойларымен санада төңкеріс жасағандардың бірі биші Шұғыла Сапарғалиқызы. Сахнада мың бұрала билеп, көрерменді ғаламат әсерге бөлеген биші бүгінгі театрдағы дайындығына Лондоннан арнайы келіпті. Себебі Мұхтар Әуезов атындағы академиялық драма театры атақты Григорий Томскийдің «Атилла» атты қойылымын сахнаға әзірлеу үстінде. Актерлар мен, актрисалар мен жұмысты істеу, үлкен мынандай бір тұлғаға бие қою деген енді кішкене жай жеке өзім сахнаға шығып билеуден қарағанда ол бір кішкене күрделеу дүние, сондықтан енді барымызды салып тырысып жатырмыз осыған. Атилла қойылымындағы қанды жорықтар мен күреске толы дәуір сипаты мұнда бишілердің қимыл қозғалысы арқылы беріледі. Шұғылада бір қайталанбайтын харизм бар да. Мына спектакльдің тканына, мына етіне жақын. Сондықтан біз енді былай өзіміз іштей де үндесеміз екеуміз. Адам ретінде оның жалпы өнерге деген көзқарасы мен үшін өте қадірлі. Шұғыланы ойлаймын бір өте талантты қызымыз. Осы қазақтың маңдайына біткен бір бүкіл қазақи тылсымды ұстайтын өнерде. Енді сонысымен қызықтырады да маған. Ол басқа шет елде жүрсе де негізгі өзінің негізін жоғалтпаған адам. Кәсіби біліктілігі жоғары биші өзі сомдаған образдың жан толғанысын, ақылы мен парасатын, жан сұлулығын, сүйрек саусақтардың ұшы, кірпік қағысы, көз жанары мен сымбатты би қозғалысы арқылы бейнелейді. Шұғыланың орындауындағы бөрте биі осыған дәлел. Онда жарты әлемді жаулаған атақты қолбасшы Шыңғыс ханның жары бөрте арудың қайталанбас бейнесін би қимылы арқылы береді. Мүмкін мынау драма театрда бүгін Алма апайымыз өмірге жұмыс істеп жатқанымызда сол шығар. Өйткені менің билерімнің көп қойылымдарында бір үлкен мән мағына бар. Шұғыла Сапарғалиқызы бүгінде театрда би қойылымдарын қойып, кинода рөлдер сомдап жүр. Ол осы уақытқа дейін өзінің жеке орындауында 100-ге жуық биді көрермен назарына ұсыныпты. Соның ішінде 30-дан астамы қазақтың ұлттық биі. Шұғыланың орындауындағы кесе, үкілі ару, күн астындағы күнекей қыз, тауыс биі ұлттық би өнерін жаңа деңгейге көтерген шығармалар. Әсіресе Айнұр биінің орны ерекше. Мысалы, тал бесіктен жер бесікке дейін. Мына дүниежүзінде адам жыбырлап мына дүниеге келеді, құс болып ұшады. Есейеді, үлкейеді, жастық кез, орташақ, кәрі кез, ең артында қайтадан сол анау келген дүниеге қайтадан тал бесіктен жер бесікке қайтадан кетеді. Бұл адамның өмірі мына. Өмір соны үлкен бір мағына бар. Биші ұлттық биөнерін жаңа биікке көтере отырып, өз қолтаңбасын қалыптастырды. Шұғыла Сапарғалиқызы алдағы уақытта да биөнерінің өрістеуіне өлшеусіз үлес қосары сөзсіз.